Армыстар ағайын, эфирде жолдау дамудың даңғыл жолы бағдарламасы, және оның жүргізушісі мен Ербол Шыма. Бәріміз білеміз, үстіміздегі жылдың қыркүйек айында еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан халқына арнаған өз жолдауын жариялады. Және ол жолдаудың тақырыбы да ерекше. Мысал айтатын болсақ, халық бірлігі және жүйелі реформалар ел өркендеуінің берік негізі деп аталады. Және де Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің осы жолдауында әлемде болып жатқан оқиғалардың алдын алу, соның ішіндегі еліміздің экономикалық дамуы, оның ішінде қазіргі таңда бірінші орынға шығып отқан денсаулық саласына қатысты нақты бағыттар көрсетіп кетті. Және осы жөнінде бүгін біздің студиямызда қонақта Ақтөбе облысы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің басшысының орынбасары Райхан Мұсағалиқызы Қойшанова. Саламатсыз ба? Студиямызға қош келдіңіз. Енді жолдауда жалпы еліміздің президенті денсаулық сақтау жүйесін тиімділігін арттыру керек деп айтты. Оның ішінде ол кісі қазіргі таңда коронавирус кезінде біздің еліміздің денсаулық саласына бір үлкен сынақ болды дейді. Және де осы күннің өзінде де вирус жұқтырып, оның артынан жақындарынан айырылып қалып жатқан көптеген өзіміздің азаматтарымыз бар. Енді сізге жалпы осы жолдауда өзіңіздің пікіріңізді білдірсеңіз, несімен ерекшеленді биылғы жолдау? Саламатсыздар ма, облыс тұрғындары. Өздеріңізге мәлім, 2021 жылдың 1-ші қыркүйегінде мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауы жарияланды. Осы жолдау жүзеге асыру бойынша 102 бағытта тұратын жалпы ұлттық іс-шаралар жоспар жобасы бір ауыздан қолдау тауып өзі бекітілді. Бұл жолдаудың халқымыздың әл-ахуалын арттыру іске арналған болып тұр. Бұл бойынша 5 бастамалар және 7 бағыт көзделіп отыр. 7 бағыт дегенімізде ол біріншіден экономиканы дамыту, екіншіден денсаулық сақтау саласы бойынша, үшінші бағыт ол білім беру бағыты болып тұр, білім беру саласы бағытында. Төртінші агломерация дамыту, бесінші ол көші-қону саясаты, алтыншы сыбайлас жемқорлықпен күресу және гендерлік саясат, жетінші бағыт ол біздің ұлттық рухани жаңғырту ұлттық жобасы жүзеге асырылу көзделіп отыр. Осы салада жалпылап қысқаша тоқталатын болсақ, экономика саласында бойынша біздерде енді 27 іс-шаралар жоспарланып отыр. Ол бойынша бизнестің жол картасы және қарапайым заттар экономикасы бағдарламасын бойынша кәсіпкерлерді қолдау, соларды жаңағы қаржыландыру жоғарылатылатын болып отыр. Сол бойында мемлекеттік қаржылардың тиімділігін арттыру бойынша мемлекеттік қаржысын басқару тұжырымдамасы әзірленетін болады. Сонымен қатар қазіргі замандағы актуалды мәселенің бірі ол цифровизация. Ол бойынша біздің елімізде кемінде 100 мыңнен аса IT мамандарын, білікті мамандарын даярлап, және осы цифрлық саладағы қызметті, тауарларды экспорттау көзделіп отыр. Тағы да іс-шаралар көзделіп отыр. Ең маңыздысы біздің енді саламызға қатысты бұл екінші бағыт. Екінші бағыт бойынша бізде денсаулық сақтау саласы бойынша президентіміз айрықша мән берді. Ол мән бергенде де өзіңізге белгілі, қазіргі пандемия кезінде ол да себеп болып отыр. Пандемияға қарсы күрес әлі де жалғасуда. Бұл пандемия кезінде еліміздің енді барлығы да бірігіп жұмыс жасадық. Еліміздің даналығы, асыл қасиеттерінің арқасында көптеген іс-шаралар жүзеге асырылды. Сол салада енді қазіргі тағы да актуалды мәселенің бірі вакцинация. Сол вакцинацияны біздер жалғастыруымыз қажет. Және өзімізге бұрыннан белгілі стандартты екпе жобасы аясында, екпенің календары аясында басқа да індеттерге қарсы, инфекцияларға қарсы вакциналарды дер кезінде алып отыруымыз қажет. Енді осы жерде сіздің еңізді бөлісе кетейін. Енді алғаш коронавирус енді
19 жылы белгілі болып елімізге келген кезде біздің халқымыз абдырап қалды. Енді сіздің жұмысыңыз тікелей дәрігерлерге байланысты болмаған менде, олардың енді өзінің ішінде жаңа жұмыстары жүргізіп отырасы, мысалы, осы коронавирустың кезінде бұл соғыс деңгейіндегідей жағдайға тап болдық дейді дәрігерлер. Енді алғаш кезінде бәріміз абдырап қалдық дейді. Қазір белгілі жүйеге қойылды, оның алдын алу бойынша вакцинация да жүргізіліп жатыр. Сол алғашқы 2019 жылы біздің облыста жағдай қалай болды? Соны жалпы шолып өтейікші. Бірінші келген кезде, енді көбісі бұны түсінбейміз ғой. Біз сырттан қарағанда бұның бәрі ішкі, мысалы, құмырсқаның үйлеуінде не болып жатқанын білмейміз. Тап сол сияқты сіздердің жұмыстарыңызда өздері де бір көзге көрінбейтін жұмыс атқарылып жатыр. Бұл енді бұл тұғырларда енді өзіңізге белгілі пандемия кезінде дәрігерлер мамандарына өте ауыр дейді. Ол тұғырда енді жаңағы жатақханалардың жағдайлары, олардың төсек орнының жаңағы сандары және сақтандыру киімдерінің қоры болу сияқты мәселелер тұрды. Ол бойында жергілікті атқару органдарымен бірлесіп көптеген іс-шаралар дер кезінде қабылданып, көп халқымыздың денсаулығын сақтап, өмірі сақталып қалды. Соның арқасында біздің облыстың тұрғындарының бейжай қалған жоқ. Көптеген кәсіпкерліктер, көптеген белсенділер, волонтерлер бейжай қалмай көмектесті. Соның ішінде дәрігерлер ең бастысы, құқық қорғау органының қызметкерлері, әскери органдарының қызметкерлері және де басқа да қызметкерлер жұмылып жұмыс жасалды. Нағыз бір ауызбіршілік. Ауызбіршіліктің арқасында өзімізде көп жағдайды оң нәтижеде сақтап қалдық. Енді мысал айтатын болсақ, осы жолдауда денсаулық саласында оның ішінде коронавирустың қандай да бір алдын алу жолдары көрсетілген. Енді сіздер қазіргі таңда соңғы осы коронавирус кезінде біздің облыс қазір қызыл аймақта қандай да бір шектеулер болды? Сол жөнінде айта кетсеңіз, мысалы мониторинг топтың жұмыстары. Енді осы қызыл аймақта болуымызға байланысты облыстың бас санитариялық мемлекеттік дәрігерінің қаулысы шықты. Ол бойынша шектеулер бәріңізге белгілі, интернет желісінде бәріңізге жеткілікті отыр. Соның орындалуын мониторинг топтыла жергілікті атқару органында құралған 47 мониторлік топтары бар. Ол 47 мониторлік топтарымен осы қаулының карантиндік шектеу шараларының орындалуын мониторинг жасап жатыр. Ол бойынша бізде жаңағы ойын сауық орындары, жаңағы тойханалар, ресторандар, сонымен қатар жаңағы мемлекеттік органдар болсын, қандай да көп шоғырланатын жерлер, сауда үйлері, солардың бәрі мониторинг жасалып отырды. Олар бойынша біздерге жаңағы алгоритм бар, өзіміз белгілетілген. Сол алгоритм бойынша біздерге материалдары түседі. Бұл материалдар түскен бойда біз жаңағы іс-шаралар, жаңағы Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы заңының 425 бабының бірінші тармағына сәйкес жаңағы айыппұлдар салынады. Бүгінгі таңда бізде 848 айыппұлы салынса, ол 85 миллионның жоғары болып отыр. Бізде ол біздің әлде де болса біздерде кішкене қалай болады, жаңа шектеу шараларын бұзушылықтар орын алып отыр. Сондықтан осы теледидарды пайдалана отырып, барлық облыс тұрғындарына айтқым келеді, осындай қауіпсіздікті отбастарыңызға, жан жақтарыңызға жаңағы болдырмауға атсалысыларыңызды шақырамын. Мысалы, енді қазір таңда Ақтөбе облысы санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті, жаңа өзіңіз айтып кеткендей, шектеу, яғни карантиндік шараларды бұзған тұрғындарға заң талаптарына сәйкес айыппұл салып келді. Бірақ қазіргі таңда біздің республикада кейбір аймақтар жасыл аймаққа көшіп жатыр.
кейбір статистикалық мәліметтер сүйенсе, қазіргі таңда коронавирустың жұғуын есте төмендеп келе жатыр. Қазіргі таңда осы, мысалы, қазан айында, қазіргі қыркүйек айында жалпы әлі де айыппұл салу жалғасуда ма? Әлі де айыппұл жалғасуда. Осы соңғы апта бойынша бізде 28 материал түсті. Ол жаңа мониторинг құптан және жергілікті полиция қызметкерлерінің жолданған ақпараттары жолданады. Сол ақпараттар бойынша бізде айыппұлдарды салып отыр. Олардың ішінде жаңағы айтып отқандай карантиндік шараларды бұзушылықтар бар, салтанатты рәсімдер өткізгендер бар, және маска режимін сақтамағандар болып отыр. Оның ішінде дүкендер де бар, жаңағы ресторандар да бар, лаунж бар дейді, солар да бар, дүкендер бар. Енді қазіргі таңда айыппұл салып жатыр. Қазір ол қаржылай кімге болса да оңай соқпайтын белгілі. Бірақ сол айыппұлдарды ала тұра жасырын түрде әлі де жұмысын жүргізіп жатқан жағдай, өзіңіз айтқанда ойын сауық орталықтары бар ма? Кафелер, нелер, екінші рет қайталанғандар мысалы, немесе екінші рет шағым түскендер? Екінші шағым түскендер бар. Олар енді айта болсақ, олар бірнеше ресторандар. Олардың не жаңағы айыппұл екі есе артама қалай болады? Жоқ, ол айыппұлды бірінші келгенде жаңағы қысқарту рәсімі бар. Мысалға 50%-ға қысқартылады жеке тұлғада да, және заңды тұлғада да. Олардың атаулары, ресторандардың атаулары біз апта сайын жаңағы осындай теледидарға шыққан кезде бәрін жариялап отырмыз. Қазір оның біреуін айтып мен Атын айтудың қажеті жоқ, дегенмен де кездесіп жатқандар бар ғой. Әлде де кездесу орын алып отыр, сондықтан жаңа айттым ғой сізге, жаңағы әлде де осы карантиндік шектеу шараларын сақтауды сұраймын. Енді қазір енді қалай айтсақ болады, кез келген әлеуметтік желі теледидарларда жар салып айтып жатыр, елімізде той жасауға рұқсат берді деген. Бірақ бұл енді арнайы қаулымен бекімеген жариялау. Бұл асығыс жарияланып кеткен жоқ па сіздің пікіріңізше, әлде бұны күту керек бола ма? Жоқ, бұл бойынша ведомство аралық комиссия мен шешім қабылданды. Қызыл аймақта болса да, бірақ қабылданған шешімнің негізінде Қазақстан Республикасының бас санитарлық дәрігерімен қаулы шығады. Сол жариялағанда соның негізінде облыс санитарлық дәрігерінің қаулысы шығады. Ол әлі жүзеге алдымызда асыр алатты деп күтудеміз. Ол енді мысалы енді алдын ала жалпы қалай айтсақ болады? Бізде енді жаңағы санитариялық талаптардың бәрін сақтау кезінде ғана жүзеге асырылатын. Сондықтан жаңа ашық деген программамыз бар ғой. Сол бойынша жасыл статусы болса ғана жүзеге асырылатын шаралар. Ол бойынша сондай шешімдер қабылданды. Ол әлде де алдымызда болады. Жаңа ашық жобасы туралы айтып кеттіңіз. Жалпы бұл жоба қай уақыттан бастап жұмыс жасап жатыр? Және жұмыс жасаған уақыттан бастап ол өзінің тиімділігін дәлелдей алды ма ашық жобасы? Ашық жобасы біздің облысымызда 14-ші, осы ағымда жылдың 14-ші сәуірінен бастап жұмыс жасап келе жатыр. Ол ашық жобасына біздің кәсіпкерлеріміз 3997 кәсіпкер ұйымдары кіріп, жаңағы жұмыстарын жасап отыр. Оның тиімділігі бәрімізге белгілі болып отыр. Ол өткені келген адамдарды жаңағы жасыл статусымен, қауіпсіздік статусымен ішіне кіруге болады. Кіргенде де санитарлық талаптардың барлығы сақталумен жүзеге асырылып отыр. Ал қалған сары статусы бар, жаңа қызыл статусы бар адамдар ол орынға кірмейді, мекемеге кірмейді, кіргізуге жол берілмейді. Анықталған болған кезде біздерге жаңағы электронды түрде информациялар түседі, ақпараттар. Ақпараттары түскен кезде бізде қазіргі таңда қызыл статусы бар 314 адам, сары статусы бар 238 адам анықталды. Олар бойынша, сары статусы бойынша қалалық бас мемлекеттік дәрігерінің қаулысы оларға
жолданды. Жаңа карантиндік сақтау бойынша, сақтап отыру бойынша. Және қызыл статусы бар адамдарға 100 жеке тұлғаға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 425-нің бабының бірінші тармағына байланысты 3 412 000-нан аса айыппұлдар салынды. Бұл жобаның тиімділігін енді өзіңізге белгілі, жаңағыдай ішке кірген адамдар қауіпсіз болып салына алады. Сондықтан бұл кейбір жел, біздің облыста 69 ашық пен қолданып отырған кәсіпорындар лидер мәртебесіне жетті. Мысалы, бұл енді үлкен сауда орындары ғой, бірінші кезекте халық көп баратын. Енді ашық жобасының бір ерекшелігі, яғни жаңағы осыған дейін ауырып, немесе үй карантинде отқан адамдарды электронды түрде жаңа программа арқылы анықтауға болады. Солай ғой. Сіздерге, яғни өзіңіз айтқандай, ақпарат сол уақытында минутта минут келіп отырады. Ал ол адамдарға айыппұл қалай жолданады? Тұрғылықты мекенжайына жаңағы ЕГОФ арқылы жұмыс жүргізіле ме, әлде жергілікті жерде жаңа полиция учаскелеріне хабарлама беріле ме? Осындай адам осындай айыппұл салыну керек деп. Бұл қалай анықталады? Бұлар бойынша жаңағы біздің қалалық мамандарымен почта арқылы болса да, телефон арқылы болса да жеткізіледі. Олардың бәрі жеткізіледі. Жеткізілгендіктен сондықтан біз еще кімде денсаулық сақтау ұйымдарымен тығыз байланысты жұмыс жасаймыз. Олардың мамандары жаңағы үй ошағына барған кезде жаңағы сол қарым-қатынаста болған адамдарды тексеру кезінде де ескертіледі, сақталу, карантин шараларын сақтау реттері ол ескертіледі. Енді жаңағыдай қызыл статусы бар адамдар, енді бұл қанша уақытқа дейін сақталады ол статус? Мысалы, ауырып жазылып шықты дейік, немесе жаңағыдай ауырған адаммен байланыс тауып сары статус алдық дейік. Ол белгілі бір уақыт аралығында сақталып, содан кейін жасылға ауыса ма, қалай болады? Әлде вакцина алғаннан кейін барып жасыл статусқа ауыса ма? Жоқ, бұл жаңағы қызыл статусы анықталғанда, зертханаға барып тапсырылғанда қызыл статусы жаңа коронавирус оң нәтиже берген кезде қызыл статус анықталады. Ол 14 күнге дейін сақталады электронды. 14 күннен кейін ол автоматты түрде жойылады. Сары статус сондай аналогта жұмыс жасалынады. Ол да 14 күнде жойылады. Жаңа емделіп шыққаннан кейін олар. Да, яғни емделіп, олар, конечно, емделеді. Емдерін 14 күн ішінде алады. Сондықтан. Жалпы енді бұл жоба аясында бізде мониторинг топ тек облыста емес, әрбір аудандарда бар. Ол аудандағы сіз секілді мамандар сіздерге бағына ма, әлде олар өздері аудан көлемінде анализ жасап өздері жұмыс жүргізе ме? Мысалы, республикалық деңгейде бір қаулы шығады, содан кейін сіздер облыстық деңгейде қаулы шығарасыздар, сосын аудандық деңгейде тағы да шыға ма, әлде сол сіздердің бір қаулыларыңыз облыс төңірегінде жарай ма? Облыстың қазіргі төңінде ол жаңағы аурушаңдықтың тіркеуіне байланысты. Облыста бізде қазір қалалық төңіректе көп болғандықтан біздің облысымызда бір қаулы қазір күші бар. Былтыр өткен жылдары жаңағы пандемияның кезінде көп болған жағдайларда біз әдетте бір бөлік-бөлік аудандарға бөлік қаулы шығаруға мәжбүр болдық. Өткені ол жерлерде шоғырланған коронавирус инфекциялары анықталған болатын. Енді мынандай соңғы сұрақ қорытындылап өтейік. Жалпы біздің облыс қандай жағдайда жасыл аймаққа өтеді? Және онда бізде мүмкіншілік бар ма? Осы алдағы уақытта осындай статусқа ауысымыз мүмкін деген. Ол енді біздің аурушаңдықтың тіркелуіне байланысты, және мына карантинді шараларды сақталуға байланысты, бәрі тығыз шаралардың арқасында біз өтуге әрине мүмкіншілік жоғары. Да. Оның бірден бір жолы бұл 100% вакцинация алу. Вакцинация алу. Ең бірінші жаңағы мәселелі жағдай ол вакцинация алу. Вакцинацияны ертерек алсақ, бізге мүмкіншілік еселеп артады. Мысалы, вакцинацияны енді көбісі енді әркім әртүрлі қабылдап атады, бірақ менің өзім жеке ойым,
Осы уақытқайын байқаған, осы 2021-де вакцинация алғаннан кейін дәрігерлерін арасында аурушаңдық төмендік бетті мүлдем. Яғни ұжымдық иммунитет қалыптасты деген. Яғни біздің облыста да қалпайым халықтың арасында осында иммунитет қалыптастырсақ, бізде өзіміздің жа, көптен күткен жасыл аймаққа көшуге мүмкіншілігіміз жоғары. Жоғары, әрине. Осымен бүгін біздің студиямызға келіп, ел президентінің жолдауын, оның ішінде осы облыстағы жағдай туралы ақпарат бергеніңізге рахмет. Сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Енді құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямызда Ақтөбе облысы санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Райхан Мұсағалиқызы Қойшанова болды. Осымен бүгінгі біздің хабарымыз тәмам. Әрқашан еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дейміз. Сау болыңыздар.